атамыз 1864 жылы мынау Ақмола облысы Бұлында ауданы Тасөзек деген ауылда туған. Оның арғы аталары жаңағы бір нәрселермен ешкім оны дұрыс білмейді. Ағайынды екеуі келген Балуан Шолақтың атасының өзі сол жаңағы неде туған Тасөзекте, Макен ауданында. Ол кісі туралы көбінесе аңыздар жүрет, көп деректерді дұрыстап жазылмаған. Біздің анау Сәбит Мұқанов атамыздың кітабында ол жазады аңыз Балуан Шолақ туралы. Оның ішінде көп деректер бар. Кейбір деректер жаңағы мен өміріме 31 жыл болды, соның өмірбаянына айналысып келе жатырмын. Соның ішінде кейбір деректер бар, оларды басқаша жазуға тура келіп отыр. Датамыздың аты жаңа-жаңа шығып атыр. Әкеміз айтатын, басы ол кезде басы да көтерілмей жатты ғой Совет үкіметі кезінде. Соның басын көтеремін деп өзі бір картондан төлеген деген жігіт болды ғой. Сол жігіттің әкесі екеуі дайындалып жүргенде әкеме өзі Балуан Шолақ түсіне кіреді, айтып, менің басым көтерілген, асым берілген, мені қозғама, мені енді іздесе үкімет іздесін деген. Анау Сәбит Мұқановтың кітабында жазады, Балуан Шолақты неге Балуан Шолақ деп қойғаны. Анау қарауылдар мен керейлер кездесіп, жаңағы степняк пен жаңағы Ақсудың ортасындағы жерде. Сонда қарауылдар түйе балуанын шығарады, күреске керейлердің арасына шыққан жігіт жеңіліп қалады. Сосын Пан Нұрмағамбет атамыз, мен туған ағаштым. Айтады, не керейлердің арасында ешкім шыға алмай ма күреске деп баяғы. Сонда бір жас жігіт бата сұрап шығады, сол жаңағы түйе палуанын жеңеді. Сосын шақырып алады ғой бұл кім деп. Сонда ол айтқаны, ер азаматтың үш жұрты болады. Бір жұрты өз жұрты, екінші жұрты нағашы жұрты, үшінші жұрты қайын жұрты дейді. Мен өзімнің нағашы жұртым үшін күрестім дейді. Бәрі қорқып шықпағанда атам Нұрмаға деге барып, батаңды бер, мен шығайын деп. Сол Нұрмағанов бет ашуланған екен, керейден қыз тумап па, қыз табады, ер тумап па, ер табатын қыз тумап па деп. Сонда атам бар, батаңды бер, мен шығайын, мен нағашы жұртым керей деп. Батаңызды беріңіз аға, мен шығайын. Бердім батамды. Сонда ғой көресіп, Нұрмағанов бет жайшы сен, Балуан Шолақ бол деп шыққаннан кейін. Бауырым
Осы уақыттан бастап есімің Нұрмағанбет балуан шолақ болсын. Сосын ол кісі аттың үстінде өте жақсы әртүрлі нелер өнер көрсеткен. Шауып келе жатып, жаңағы киімдерім бірінен соң бірін тастайды да. Сосын қайтып келе жатып, қайтамын бірінен соң бірін шауып келе жатып, жаңағы киімдерін киетін болған. Сосын оның бір өзгешелігі, анау уезнайлардың үлкен жиналысында, неде Көкшетауда көтереді. Оның 51 бір тас көтереді. Сонда оның жазғаны бар, сонау сентябрьдің базарында көтердім 51 пұт кірдің тасын дейді. Сол ондай енді ешкім көтермеген. Бір пұттың өзі, 16-да 6-10 килограмм. Былай есептегенде, оның көтергені 837 жарым килограмм. Николаев Тарой атам шақырып, омбыға күреске апарған екен. Нас омбыда спортивный дворец салынып жатыр. Соның ашылуына 28 жердің жүзінен бүкіл ең күшті палуандар келіп жатыр. Соған біреу сені канакрат дейді, біреуі батыр дейді, біреуі справедливо, анау қайсына сенбейтінді білмедім. Сол сен күшіңді көрейін, омбыға кел деп. Туысқандар ойбай барма, сені әдейі өтірік шақырып жатыр. Ана ит шеккен жерге жібереді сосын. Атам мен бірге 300 елден кісілер барған екендер. Сонда күрес күнді бір жарым сағатта күресіп жығып-шығып тұрады. Сонда Николаев Тарой книжка беріпті. Шолақ екеу болмайды, бір ақ болады, менен басқа жұрттың жұмысы болмасын деп. Атам, мынау не деген қағаз, сонда қағаз дегенде қайтарып бер өзіне. Маған құдайдан басқа ешкім жұмысы жоқ. Негізінде балаңшақ атамызды көрдіңіз ғой. Ана күш жағынан, қару жағынан, сол цирк, ана жігітовка жағынан көп әңгіме айтады. Бірақ мынау творчество жағынан, ән жағынан айтылып кеткен, бірақ шама-шамалы. Осы жағынан әлі зерттеп көп әңгіме шығаруға болады. Балаңшылықтың өзінің ән дүниесін алып қарасақ, шоқтығы биік, өзге ұқсамайтын үлкен бір пафоста, үлкен бір жаңағы биік деңгейде, профессионалдық деңгейде деп айтамыз. Әншілік өнердің жаңағы үлгісін көрсеткен адам. Кез келген операға өзек болған әндері. Сондықтан таза дауысты көрсететін, таза адамның күш қуатын көрсететін үлкен сол биік тұғырлы әндері. Ал енді жаңағы сұр шағыз әндерін, басқа әндерді қарасаңыз, ғалия әндерін қарасы таза мынау Европалық, мынау Италияндық үлкідегі әндер. Әр композитордың, әр сал-сердің өзінің жолы бар, өзінің әуені бар, өзінің бағыты бар. Балуаншылықтың тағы да арасында ғалияның әлгі әндерінде куплеттерінде бар. Ойда тұрып, ғалия аяқ боз үйге сүйенгенде саралап өшпет кейінгенде шәйер амал тиінген айналайын ғалия ай қолым салдым қалтаңа жықыла жаздым байқамай деп серілігін көрсететін, әзіл қалжыңын көрсететін осындай бір шумақтары бар.
Әсеттің мақпалдары бар. Естайдың қорланды бар. Сол сияқты балуаншылықтың өзінің ғалиясы бар. Ғалия әні шығу жаңаға айттым, ғалия өзі сол жаңарқаның қызы. Әкеші жет жаңарқада туған, сосын осы Ақмолаға көшіп келіп Қараткөлде еңбек еткен, сауда жасаған, қымыз сатқан, сол енді көзіне түсіп отыр ғой енді. Бұл енді өзінің әншілік, сал-серілік, композиторлық дүниесінің бір оқшау жаңағы алдында тұрған жұлдызына айналды, себепкері болды. Ғалия жайында қаншама әндер туындады, қаншама әндерді халық айтып жүр, қаншама ендігін табылып жатыр. Ғалия бірінші тұрмысқа шығады, жаңа тұрмыстан айырылады. Сосын мында қымыз шатып тұрады, конгресс қол. Соның артында конгресс не болған, базар болған. Сол базарда жаңа қымызшы Ғалия жаңа қымыз сатып тұрады. Вот. Енді әкесі мен шешесіне қайтып келген, сол жаңа қымыз сатып тұрады. Сонда жаңағы балуаншолақ, значит, сол кездерде танысады. Әрине, көрейік дәм татып. Дәм татып көріңіз мен екен. Қалай екен? Балдай екен. Мен жартайдың жүзі болды осында келгенімен. Сізді байқамадым. Біз осы шақтарда қымызбен араласып жүрген. Есімің кім болады? Кімнің баласысың? Есімім Ғалия. Жақсы кездескенше, қош болыңыз. Сау саламат болыңыз. Қажымқан ауылдарына, сол жаңа балуан шолақтың ауылына барып, қонақ ас жеп, содан кейін екеуі Ақмолаға келе жатады. Сосын келе жатқанда жаңағы балуан шолақ Ғалияның әртүрлі өлеңдерін айтады. Ғалияның, анау Ғалияның енді әртүрлі бар ғой, ой шығарған. Соны айтып келе жатады, сосын келгеннен кейін, сосын келе жатқанда анау Қажымқан сұрайды, аға Ғалияны көрсетесіз бе? Айтады, көрсетемін, қазір барамыз. Вот. Сосын келгеннен кейін, мындағы бір кішкентай үйдің алдында тоқтайды, бір қара торы келіншек келіп, жаңағы екі атты байлайды, сосын үйіне кіреді, жаңағылар екеуіне шай береді анау келіншек. Сосын анау келіншек бір шығып кеткеннен кейін, аға Қажымқан сұрайды, аға Ғалия қайда, Ғалия қайда? Ғалия қалай дейді, бағана атты байлаған, жаңа бізге шай берген сол Ғалия дейді. Қойсаңшы, ұқсамайды ғой дейді, бұл қара торы бір келіншек қой дейді. Сіздің анда жоға Аққұба, қаз мойынды, әппедемі жаңағы Ғалия қайда деп баяғы айтып отырыз. Сонда балуан шолақтың айтқаны, Қажымқан, сен менің көзіммен қара дейді, менің көзіммен қара дейді. Сонда әркімге өзің сүйгені, өз көзімен көргені сол жаңағы сүйкімді. Нағасы бай болған екен. Бір табын жылқын әкеліп Көкшетаудың ярмаркасында сатып жатқан бір көреді, сосын ақбоз атты көріп қалады. Сонда атамның ақбоз атты көзі түседі. Нағасынан сат десе сатпайды. Екі жылқының құнын сұрап, кішкене механистік болған. Сосын там күреске шығады, мына түйеп алғанмен күресіп жықсаң, жылқыңнан таңда бір жылқы аламын дейді. Сосын әлгі кісі ана жылқысын бергісі келмейді де ақбоз атты үйрете алмаған екен. Төрт жылқысыны өзі өлтіріпті ақбоз атты үйретемін деген жылқышылар. Сосын ана жылқысын қимай бір атты ақбоз атты көрсете салады ана ала ғой әні деп. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум салам. Атыңыз қаншадан? Бұл аттың құны екі аттың құны ғой. Алатын болсам. Екі аттың бұны. Ал өзің үйретіп мінсемші? Өзің үйретіп мінетін болсаң, онда бір аттың құнын төлеп аласың. Ол қолма қол үйрету мініп мініп алатын болсын. Ал жарайды, мін игілікке үйретіп алып мін.
үстіне секіріп мініп алады. Сол тұрып ойнақтап, мөңкіп, сосын Көкшетаудың таудың бір жағына келеді. Сосын жұртта қазақтар не қылады, шулайды. Мына Баймырзаның жалғыз баласы өзі қолы мертігеді. Анау бат өлтіріп тастады ғой. Мынаның сол бір атты бере салсаң қайтер еді. Енді келе жатса, қарап тұрса, таудан төмен түсіп келе жатыр дейді. Екі қол бітіп, ойбай ананың басы ортасынан жарылып кетті. Жақындап келсе, атам екі қолымен тұрып аяғын шапырақтап келе жатыр. Сол жерден түсіп, Ақбоз ат сол киіз үйдің жанынан кетпей қаласы. Әкем айтады, атам түнде дәрет алып шыққанда бұлай жөтесі табынан шоқып келіп, артында тұрады десе. Жігіттер көп сұрайды, мына Иван көрінбей қалай күресті деп. Сонда әкемді сұрайды, күресіп, беліне шойып, қабырғасын қалай сындырып тұрған, алып соққан деп. Сонда бұқтау айтады, бұқын жібереді олар, жазушылар. Ол күрескенде батам бірінші рет лақтырғанда Иван көрін екі қолына тұрыпты. Сонда атам өсе берді дейді. Екінші рет лақтырғанда Иван айтады, өй, сен көкөзі қырғызды не можеш побороть, что ли, деп. Сонда Иван көрін айғай салған, не, я не могу его схватить, деп. Сонда атам айғай салып, я шолақ не простой, стальноймын, деп. Сонда екінші-үшінші рет лақтырғанда көрін мостықтан тұрып бара жатқан атам секіріп барып, баспен сүзіп жіберді, деп. Сонда сүзгенде мына қабырғасы қирап, ана жатқан кірдің үстіне құлапты. Сонда құлағанда ана белінен шойырып қалған екен. Солай болды дейді, ол алып соққаннан қабырғасы қираған жоқ. Сонда атамнан сұрап тұрды, сен неге баспен сүзіп жүрсің? Енді жығылмағанда жынданып кетер едім, деп. Аруақ қысып кетті, деп. Залог сап 75 сом залог салып күрескенде сындырдым корон балуан қабырғасын дейді. Әйтті. Сонда анау анау енді бүкіл әділ тәсілдерді білетін жаға күрескер ғой, анау французский күрестің жаңа шет бел ортасында жүрген адам бір қазақ шыққан соны ойлайды ғой, мен қазір оны бүтін шығарамды. Сонда анау балуан шолағын алып жығып, сонда анау несін қабырғасын сындырады. Сонда анау Санкт-Петербургқа келгенде аларға айтты бәрдіңіне. Вот біз өзімізше мына жақта мықты күрестің ортасында жүрген деп мақтанамыз дейді. Нау Чорный Иванның дейді, анау Қара Иван жаңа біздің Қажымқан дейді. Соның ағасы бар дейді анда дейді. Значит, сомен күрестің мен қабырғамды сындырып дейді. Вот ол ненің халықтың арасында дейді ең мықты батырлар деп. Сөйлеп айтқан екен. Атбасардың түрмесінен ғой, 6 ай жат, мына өрінді дұрсыз 6 күн жаттым деді ғой. 6 күн немене? 6 ай жатқан екен, мені бәрібір ақтап шығарады деп. Бір жатқанда ақтап шығарған екен. Мына екінші түскен. Сонда бірінші сотта
орыстар шолақты жібермесеңдер қар соғыс ашамыз деп. Сонда судья кеп мына переводчиктан сұраған ғой. Храмой Тимур деген бір несі болды деді, адвокат сияқты. Мына қазақтар не деп тұр? Мына орыстар соғыс ашамыз жібермесе деп. А қазақтар да сөйтіп, ал сот бітті деп батамын шығарған екен. Екінші рет 6 ай жазып шыққан. 6 айда сонда ақ бозатты бәрін кісендеп, кісенге салып қойғанда сондағы түрмеден бұзып шығып кеткеннен кейін қолдарын ұстай алмағасын, бүкіл ағаларын, бәрін, туысқандарын жинап апарып жоқ қойды өзі келеді деп. Сәбит мұғалімнің кітабында жазады, анау волосноидың қызын ұрлап, үш ай неде ұстайды, жаңағы үңгірде. Махаббат үңгірі дейді, ол жерде жаңағы бар, сол жерлерде жаңағы балуан шолақ үңгірде ұстаған кімді қызды. Зачем вы меня похитили? Что я вам сделала? Сен не білесің, қызым. Сендер бізді жабайы деп санайсыңдар. Сендер біздің жайылымдарымызды тарылтып, шүйгін жерлеріміздің бәрін басып алдыңдар. Онымен қоймай сенің әкең. Менің әкемді туыс туғанымды абақтыға қамады. Енді оларды босатпайынша сен де менен бір ел аттамайсың. Бірақ қорықпа, мен саған қол тигізбеймін. Қалай ол менің туыс туғанымды босатады, мен де сені өз қолыммен үйге апарып тастаймын. Қам жеме. Сосын сол жаңағы волосноидан қағаз алады, ешкім тиіспесін деп. Вот, шынан келгенде ол балуан шолақты олар тізе бүктіріп, жаңа түрмеге жауып, жаңағы итжеккенге айдап жібермекші болады бірінші рет. Бірақ енді сол жаңа өзі қашып шығып, сосын анау волосноидың қызын ұрлап, содан кейін жаңа қолхат алып, сосын сол қолхат алғаннан кейін мынау оңтүстікке бір жылға барып қайтқаны сол уақыт. Сәбит мұқанов атамыздың несінде кітабында жазады, балуан шолақты орыс қазақтары атып өлтірді деп. Ашына келгенде балуан шолақтың үлкен баласы Иса Жарбарған оны 1926 жылы жаңағы ағаштың арасында келе жатқанда орыс қазақтары атып өлтіреді. Сәбит ағамыз, атамыз кітапты бертін қарай жазды. Сонда анау баласының атқанын біледі. Енді ананда алып, мұқты адам жай аурудан алып өлгін жоқ, жаңағы атып өлтірді деп, мейлгісі кетті деп көрсеткен сияқты болды. Балуан шолақтың өзінің қайтыс болуы, жаңағы Құдайберген деген ең кіші баласы болған, ол кезде 16 жасында қасында жаңағы несі бар, жаңағы атқа еткен повозка дейді ғой. Сау повозкаға жаңа балуан шолақты отырғызып, жаңағы жәрмеңкеге бара жатарды Атбасарға. Сосын келе жатқаннан кейін жаңа жалтырдың қасында бір қажының үйінде, байдың үйінде тоқтайды. Сосын айдаған бір 20 шақты жылқылары бар, жаңа жәрмеңкеге бара жатқан. Сосын таң ата жаңа повозканың ішінде Құдайберген ұйықтап жатады, оны кім оятады? Балуан шолақ. Балам тұр, жаңа повозканы жек, үйге қайтамыз. Сосын Құдайберген жас бала айтады, әке, елді көреміз, жер көреміз, жаңа ярмеңкеге барып жатырмыз, қалай неліктен дейді.
Алайда егер де менің сүйегім осы жерде қалмасын десең, үйге қайтайық. Сосын жаңа повозканы жегіп қайтып келе жатады. Бір кезде бір түске жақындаған кезде арттарына шаң көрінеді. Қараса жылқылар келе жатыр арттарынан. Сосын Құдай берген қуанып қалады баласы. Ойбай, мынау жылқылар қайтып келе жатыр. Әке, міне қараңыз, жақсы деп. Сосын айтады, ол жақсарым емес дейді. Менің күшім, менің бағым сендердің біреуіңе де берілмейді дейді. Сендерден кейінгі балаларға біреуіне берілмейді дейді. Одан кейін қайдан білемін дейді. Балуан Шолақ жаңағы келіп жаңағы үйінде қайтыс болғаны, анау көп адамдармен кездесіп сұрадым ғой, сонда Балуан Шолақтың шоқы сүйегі жарылып кеткен. Сосын шоқы сүйегі жарылғаннан кейін орыстарда тимпанит дейді ғой, анау заражение крови. Содан қайтыс болған. Сонда бір жеті жатып, шына келгенде жай адамдар үш күнде өледі. Ол бір жеті жатып, сол жаңағы Балуан Шолақ атамыз 55 жасында дүниеге кетеді. А Сәбит Мұқанов атамыздың жаңағы атып өлтірді деген енді жаңағы Исажар ол үлкен баласын атқан. Ол тарихта бұл шына келгенде шындық. Былай болсын. Мен ауыл сыртына шығам. Сөйтіп қарамыз келген кезде ақбоз атты босатасыңдар. Егер артымнан еріп кетсе, демек кейінгі ұрпағыма аруағым қонбаған. Жазғанын көрерміз. Қалмай ма екен деп қарагерді жегіп ақбозатты бос жіберіңдер. Ақбозат соңынан қалмаса онда аруағым өзіммен бірге кетеді. Ауылдан біраз жер шыққаннан кейін ақбозат артынан қалмай санада иығына басын салып жүре берген екен. Сонда әкем айтты, қайт ауылға енді. Сол әңгіме ғой. Тексерген ғой. Өзіңіз, артымда ұрпақтарыма аруағым қалам екен, қалмай екен.